Анжаха баратушы. Мадам, не снати. Мамыр! Жанар! Ассаламу алейкум, қадырлағайын, сабырлағайын, тойларын құтты болсын деп бастадық бәріңдағайын. Мына тойды бастамас бұрын, көкірегі бұлаққа, құшағы жымаққа айналған. Осыншама километрді артқа тастап, ол қызының қандай әулеттен шыққанын көрсету үшін шекара асып келіп тұрған жана құдаларымызға қош келдіңіздер деп бір шапалақ соғайықшы. Қош келдіңіздер! Мына кісіге риза болып тұрмын мен. 2019 жылға клиенттерім ішіндегі жер қозғалмаса қозғалмайтын клиентім осы кісі болды. 5 ай бұрын хабарласқан, 5 айдан кейін бір рет болсын звандаған жоқ. Сосын бүгін өзім звандадым. Ассалаумалейкум десем, сен кімсің дейді маған. Ой, мен осы тойыңызды басқаратын ем, маған ақша беріп қойып едіңіз ғой десем, нешеде келесің дейді. Осында келем. Сонда риза болғаным, шөп қой аузынан шөп алмайды. Сондай момын қарапайым деген қазақтың сөзі сіздердің отбасыларыңызға арналған екен. Расында бар. Шаныш қылыма, ұлы жүздер барына қол соқсын бір. Расында мына ұлы жүздерге риза болып тұрмын бар ғой, да? Да, кіші жүздің баласын шақырып алып жұмсап қойып отырсыңдар өздерің. Ал кіші жүздің баласы кішірейіп келгенде ұлы жүз ұлылығын білдіріп бір шапалақ соқсын маған да, а? Мәке той құтты болсын, жәке той құтты болсын. Оңай емес, мен асаба болғаныма 8 жыл болды, мынау ресторанда кез келген адам той жасай бермейді. Астананың зам әкімдері, жаңағы парламентте істейтіндердің той жасайтын жері ғой. Бүгін той иесі қай жақтан десем, Қояндыдан дейді. Мәссаған деді. Сөйтіп ойладым, мен Қоянның әкімі шығар деп ойладым ғой енді мен. Мынандай ресторан оңай емес енді, сөйтіп жайлап келсем, өте қарапайым, мына кісіні көріп ғашық болып қалдым. Сізді емес, мына кісіні айтып отырмын. Еркекке ғашық болмай шығармын мен. Мына кісіге ғашық болып қалдым бар ғой, бір келін түсіріп жатқан енеге ұқсамайды, Алла тіл көзден сақтасын. Киіміне қарасаң өзі ұзатылып жатқан сияқты бүгін бар ғой, а? Шыны керек ағайын, бүгін көңілді той, жер астынан жын шықты, екі құлағы тыршықты, қаңқиған қарны болмаса да қалқиған құлағы бар, мойны құлдырықтай, басы жұдырықтай, мынау жарқырап жатқан алтын ұяға қап-қара болып қайдан келді деп тұрған шығарсыздар. Менің есім Сабыржан, Қарағанды облысы асты қара көмір, қара темір, теміртаудан келдім. Көмір мен темірдің ортасына шыққан итак көрініп тұрған шығар. Рахмет шапалақтарыңызға. Менің жаялығын жуа берсін. Екеуінің бақытты болғанына тек Қоянды емес, бүкіл қазақ куә болсын. Осы тілек қабыл болсын деген жандар аямай шапалағын соға берсін. Ал! Қанатжан, денсаулығың мықты болсын. Келін иншалла жыл сайын жүкті болсын. Сен бүгін отау құрып жатырсың ғой, сондықтан да жүрегің түкті болсын. Сау басыңа тілеп алған сақинаңды саусағыңа таққан күнің құтты болсын деп бір шапалақ соғайық ағайындар. Ал біз Қанат пен Фатима бақытты болсын ба? Бақыт құсы қонсын ба? Ну давайте ұлы жүздер айқай шу шапалақ болсын да. Без музыка құттықтаймыз. Құттықтаймыз. Осы өмірге ұлайық, отты жағып, келедәне екі жас топты жарып. Осы өмірге ұлайық, отты жағып. Әй жалы, бір апам шал-шал деп отырады. Шалын саңған шығар деп тұрмын. Ағайын, бір емес екі тілегіміз кетті. Енді ұшуды басайық. Ана жас шыбайларға бір назар аударайықшы ағайындар. Жеке, әпше! Қанатжан орнынан тұра ғой. Енді қол соғайық Қанатқа. Келін жан орнынан тұра қойыңыз.
қанатшан келінге қара, екі қолыңмен екі бетінен ұстап, жаным, Москваны көрсетейін ба де. Жібер, жібер, қалжында бар, басым жылы болғасын. Екі қолды, екі жасқа бақыт тілейтіндер екі қолды көтерекші. Жоқ, шапалақ не надо, просто көтерек, қолын көтермейді, значит, қолтығы жыртық. Қазір мен жастарға тілек, көтерек, көтерек, түсірмейміз. Жастарға тілек айтам, қолды бір сілтем, түк бір шапалақ кетеді. Қанат, Фатима, жүз жасасын. Біреу қалып, бір рет қанат, тұк. Қанат, Фатима, жүз жасасын. Біреу ғана осылай. Қанат, Фатима, жүз жасасын. Екеуі ауырмасын. Мәңгі бақытты болсын. Фатима, он бала тапсын. Қанаттың шаш түсіп қалсын. Қанаттың мамасы Жанар, жүз он жасасын. Мамыр, 96. Нормально ма да? Пойдет қой. 90-нан екім байығының қылыз дерде. Ладно, я доволен. 97, 98, 99, 100.